Қажымұханның физикалық сипаты. Бастамас бұрын парақшаға тіркелуді ұмытпағайсыз. Қажымұхан Мұңайтпасұлы Қыпшақ тайпасының алты бас руынан шыққан. Орасан күштің иесі, күрестің бірнеше түрінен әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ. Қажымұхан Мұңайтпасұлының үйінде қонақта болған филолог ғалым Әуелбек Қоңыратбаев палуанның физикалық өлшемдерін жазып алған екен. Сол кезде 74 жастағы палуанның салмағы 174 келі, бойы 195 сантиметр, кеудесінің аумағы 146 сантиметр, мойын жуандығы 56 сантиметр, ортаңғы саусағының ұзындығы 14 сантиметр. Ал аяқ киімі 54-ші өлшем болған екен. Қажымұханның теңдессіз күш иесі болғанына мына бір оқиға дәлел. Бірде бір топ балуандарға үлкен бір сейфті апарып тастауды тапсырған екен. Жолдастарының әлгі сейфті көтере алмай жатқанын көрген Қажымұхан арқанжептің көмегімен сейфті арқасына салып алып екінші қабатқа көтеріліп кеткен екен. Сонда әлгі сейфтің салмағы 450 кг болған екен. Қажымұханның нағашы атасы лек балуан ағаштарды тамырымен жолған деседі. Қажымұхан әлемнің 54 мемлекетінде күреске түсіп, бас аяғы 48 медальді олжалаған.